Әлемді әбігерге салған коронавируспен күресудің бірақ жолы бар. Дәргерлердің кеңесіне құлақ асу. Жұдырықтай жұмылып, қидықтан құтылу. Осыған орай жетекші Нұр Отан партиясы «Біз біргеміз» жалпы ұлттық акциясы аясында халыққа қолдау көрсеткен Қызылқоға ауданының бір топ ерікті жастарына Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің алғыс хаты марапатталды. Аудан орталығындағы Нұр Отан партиясының ғимаратына жиналған ерікті жастардың басын қосқан аудан әкімі Нұрсұлтан Бейсенбиев алдымен елді мекендегі ахуалға тоқталып, алдағы уақытта да халыққа қолдау көрсетіп белсенді болуған деді. Сондай-ақ төтенше жағдай кезінде мыңнан аса отбасыға азық-түлік, дәрі-дәрмек және қаржылай көмек көрсеткен еріктілердің еңбегін бағалап, шынайы алғысын білдірді. Өрелі өрендерге Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің алғыс хаттарын салтанатты түрде табыс етті. Солардың қатарында таш Шағыл ауылдық округінің волонтері Сағат Қойшығұлов та бар. Бізде жалпы биылғы еріктілер жылы деп атаған себебі биыл осындай үлкен қиын қыстау кезеңде мында елімізге төніп жатқан қауіптің барша осы ел болып, ауыл болып, жастар болып бірігіп осы күресіп жатырмыз. Сондықтан да барша осындай біздердің еңбегімізді, жастардың еңбегін бағалап осындай марапат ұйымдастырып жатқан аудан әкімшілігіне және де Нұр Отан партиясына үлкен алғысымызды білдіреміз. Енді бұдан былай да біз халықпен біргеміз, жастар болып бүгінгі осы ауылымызға, елімізге төніп жатқан барша осындай қауіп-қатерден аман есен шығып, бәрімізде осылай тек жеңуге тілектеспіз. Жиын аудандық Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Альберт Аққайнановтың төрағалығымен өткен кездесуге жалғасып, онда Жас Отан жастар қанатының аудандағы төрағасы сайланып, құрам мүшелері бекітілді. Қымбат Дайырқызы, Жанас Қошырбаев, Атырау телеарнасы, Қызылқоға ауданынан.